Сандар археологиясы, шумер және арифметиканың бастаулары. Бүгін Алматыда осындай атаумен халықаралық ғылыми конференция ашылды. ЮНЕСКО жанындағы мәдениеттерді жақындастыру орталығы ұйымдастырған шара барысында отандық және шетелдік ғалымдардың жазба, таңба, иероглиф және оның атаулары бойынша жүргізген зерттеулерінің нәтижелері талқыланды. Мұндай басқосулар алғашқы жазбалардың шығу тегін түсінуге, сондай-ақ ерте заманда жүріп өткен жолдарға белгі қалдырған адамзат ойының тарихын ашуға көмектеседі. Дейді қатысушылар. Сандардың 2-3 мың жылдық тарихының зерттелуі арқасында біздің ең көне төркініміз адамзаттың тұтас екендігін, бір екендігін, бір-біріне жақын екендігінің шындығын ашуға арналған. Және осы сандар археологиясы үлкен құбылыстың феноменінің ЮНЕСКО-ның қорғалатын мәдени қорына енгізілуі жөнінде айтылып отыр.